Ütükehenen efirge uhukilingi gektar kaydağıları bıharan Allah gektar beri. 1999 federalin sokon oluqa kiriyagatten bul sirin ülleren bariyaqtara onun bultur sirbetitten matıyaq bittiyen saqajonu aymanallar. Oltuğunan bu gektar beriye qastı dami eriyen aydan turallar. Onun bugün studiyaga Saqarı Sövlüketin Ayılqa Xaristabılı ministerin Solbiyacı Nikolay Dudukova efirge ngildi bit. Ağası efirgülü libit onun aydılar gıtın berin kapsatiyge kıttıhın. Nikolay Vasilyevich, bu çutlar sirdlerin iki körüngünden tuhan olur olur. Eti bir körüngü bollağını kaayistu öse bile hit versen, ikiz körüngü uhun bolcaqta licenziyen ila. Ce bu sirdlerin 119 federalin sokon kare yerdu. Altı eti bildirin kurduk üte okun bulurin ömüyen basta günü yer battamıta. Ondan ton tuak Arasiye Gerçekten bardağar bu olun yıl başlangıç kontrolüdür. Ondan bir hava vallana vakit prizavetler diye bağlar ete adam bol kahest vallara kimler vallana 360 ağız kahest var bilgin. Ondan 200 bir he tuha kırak sanat nurattır tu opsiyonlara ona tokun bahulara. Üç kahayistu sövüle hit yüksen öyle yıldır. Onunla vallahına, onunla ağları 365 kahayistu uğun bolca tahtlı sentin öyledir. Olur eti üç kahayistu bu zakon kinderhidlerin taribat. Ondan vallahına bu 365 kahayistu alarga minipidim kundu 205 doğamalı sentin narotlar apsinalara vallar. Ol sirdirekçülere miye тока территория традиционного предопользования ден. Ол сиддерге миулханык тарылды хуга, онтон атын хиддерге колобур атын вид деятельности ден ылыктарын сөп. Бул кахайстык атыр бул батак. Бул кахайстык атырларга боллагына граждандарга ден бол батак, индивидуальный предприятияларга аны юридическая хередерге берилер. Бул тур кахайстык атыр. Сөп, ул аты боллагына Üst söbüle hit üyersi bir John Sidder'in gektar gülle hikaye ıppattar. Aha, ondan ce bu 365 kaha istuvat sirin lit tuqa karta ulatı ülle hikaye barar kurduk köstü hecer buladi. Ondan ol kurduk köstü hecer gün maran sürün Sidder bildirin kurduk bu kin uluslarga, ondan sonra uru uluslarga berilerler diyen. Olur bir hevallahına Hürbeti ötere bırakın. Respublika hürbeti ötere bırakın. Onunla verildiğin höptüyen. Hatta 16 bırakın atan verildir ki ağlığı. Bastan 30 bırakını verildiğe kurduk kendinde. Onda hatta 10 bırakını Karistan'dan durar diyen. Orada Karistan'da şeyler kola bir 1 milyon kalır. Ol şeyler gemi verildiler. Onunla valla bu kendine Tuğaklar Oros Nedra, onunla Minobaronu üyelehenler. Ol tuğak. Hatta 16 bırakını alırlar diyebilirler. Kendiler sizlere emi tuğaka lehke var bat. Энигин хурбет өтөрө бурган хит барар. Сөп, онтон же бу хлора лицензияла кайстылар хиддери, хиддерин кимен биталган сөп. Аха, бу ылбык кихи, бу хирге улата бултабат. Отон бултур лицензията ол кайстыла булат. Ол бултур лицензията ол кайстыла, кин он болгана бултур аха, сирилар сыгыттарар, онда браво да хок болар. Олор кин бултун барар болгана ол сирде кихи путевка лан, всегда хотим путевка, у нас кёнгл лан бидер болтур брать так. Болтур где она нам так идёт была, она в галаке яка. Сеп, он то где, бу лицензия не собили хигулары ты кёллар ду, и бетер эти эти не халар ду. Он то билинг эти не в лабораторе. Тух эти кюхи то с федеральным закон деньги. Ühüşe hadiyem var, hettun bir istatiye, on ballağına bile utarata tursu bu tabi evvelerin, inyeginan konstitüsyonlu suut onu valla toktatan kebis bite. Hibilirin ballağına ol tuğak eti, ularıdı kellere uje tuğak kiren turur. Goldumağa ikis çitlerinin aspıta, ühüş çitlerinin aftağını onunla çoğunu ol. Kirdağını, hukun ularıdı kirdağını, ol söbülehini tüherseklere. Höbülehin tühesen hağlan kere varalır. Kahestu alır. Onu ühü sağıta kahan bulu dilleri? Ondan paka toşunu bildi ve ondan hatır körüllerini bildi. Ondan tece söbülehi tühesi bir canlar olata bu konstitüsyonu suut babuon inine tühesen gibi istekler. Kimler onunla erde tühesi bittere. Enyeginden kimler onunla tuhtavatlar, karılvatlar.
кинерсе дерге ким дагыны билген уже атан гектарлар кыгал. Аха. Эти улган кайсы баларда сөйлөйдү. Тон аралык аттар ок 1-200 тенчалар 1 кра, 2 кра кайсы балар. Эти горные габаллар, он на кебейлуган. Он то эти лицензия тан бокол вырасы билеги тюерси процедура тэ тэ кайдагай тэ устуй. Он там улакан устуга хвах. Самое главное он на телевир бар. Каз бир дига тегер бир дига ковадиен. Хеп ол холор сөбүлөгү түгер терер кинде заявление берен ол телевирин төлөй тогуна. Холор сүз тенчек алак болгана сүз тенчек ковитулир. Он ол сөбүлөгүни министерствени кат түгерсер. Ал карсы ол министерствени кат түгерсер. Чоны улакан туга хвах тиен таган. Улахан устуга ага дегенде. Себепчи күндү көрөчүлөр беги бери бит бүтүтө яка үс ыйыты берекпит. Онно туганна болжокко себепке эпиттеби жөндөр бири сутуктары. Онун ручка атын эскетин белемненин уанна болгонтула хосту көрүм. Кепсети бит алгыккан атын регион улук доктору болса касере болтаган бекке истен олороллор, билен олороллор анан кинлер келендер же бул сирин бытчактары деген Куттал бар. Кинлер де билелдер. Беге хакыптере төгөгөнүн катанак условияларын колор болгонун тан бу независимый эксперттер деген баалар. Кинлер этелдеринин бу бехеса хакыптерин оор эти сайдылар онна барыста кайсыны хатан терибекинде дилдер. Ол хин сүгер Приморская областка Амурская область, эти некие эти еврейские национальные тоха округ, как они улгатылар хиддерин. Конечно, жондор араский варта бар, холовор атын да хиддертен тоха заявление бердилер, хинелбек заявление кидде. Онын то билеген ол барта көрүлүүгө хиддер, он тоха разылан бараннар ол болтан кирен барар кыктара хок кинде кайдактаныктан. Онын то ол ылбыта жондорун Үстелінен кейін декларация толыр ұқтақтыр. Бұл хеттерін өп көту ханыларды, туғаматыларды. Ол кәнеттен, туғына жарықтыларында бұл харын ұқтақтыр, онына 5 жылын туғамат болақтарына төттірі берілдер, ерті елдер. Үнтін, еқі қолы бұры те, кейін регионерге әңгірі тақыны төғе еталы халлары қолы бұры. Бұл маңы гектарлық бұты өп төғе болтаға еген дейін? Үнтін, айлағы өлбәқ кейі еталас бұл. Лаханны сәңәр бәттер дағыны бәлдері құлығырын тақиддері отыра, ол оның қағаты ветеринерге маңын бейініне ар, ұслығы бетті төхімін түйөй болады. Оның барын түйін бір жонар берілдер білген заявление. Онтан жа, бұл тақир бітен қарыстығыр өсі атын тұқ нема бары? Отты бұл білдерін күрдік ғот экологии, оның болуына ұраты қарыстың әйдер ғыларынан білдерілден тұрар. Енегінен айлы қарыстығылы министерияттілі үдді ғалбақ мероприятияны ғытылылар. Етінде туақтан ағылан, законтан ағылан, отқоттар да болын, сывалқылар да болын, айлы қарыстығы болы, толалы рейге да болын, бұлтанары ресурсалар да болын, оның үдді ғалбақ мероприятияны білген ғытылы тұрар. Экологтар екі сиестері болын аспыта, оның әлбі ұлықын бұхараны, оның резолюциялы ұлыпыта. Оның кәпсәйті қүрді әлбіқ, основның ұпор бүкеннеке экология бұт айгыра батын деме бейі білген промышленді препятиялар кітті, күз көлелі еқті әқпет, кенілер бәлдері үлелі хердергер айылғаны аджаппаққа онтыларын, онтығы аджаппаттарын төттірі рекультивациялы ден бұланырланынлар ұны білген еқті әқтір, оны әлбі қашы көр еқті әқтір бәлдерін проекторгер. Еті ұраты қарастаны бет бияқа төгел бәғай? Ұраты қарастаны бет бия Республика почти отут брыгана. Ол жерге болгондон билдерин курдук га берилди бет. Онтон ахыры улахан элбек келди деген бир токтоапбыз, ылыктыры токтоапбыз болтуу келектирет. Эти очону урада карасына хигге бир гектар ылылды бат. Берилди бет. Окуунан көңүлленмет. Сакуунан көңүлденмет. Онтон те сөбүлөгү түгерселерди, онун төгө кандык болжок түгерселери. Кеде көңүлү атактырына. Онтон тубак угун болжоктагы лицензиялы актар. Эп 265 кайтыба. Кинилер болгона ити кас сылга ылбыттарын
ол оғын болсан тағылы сендерін үгіз өтті, екітінші өтті түйет, екітінші өтті бес ұлға қарылы олаты фүрбе бес ұлғал бұттыра. Білеген ұжа ғаян істағады. Ол кемнерге әркенілер сөбілегі түйер шықтырын. Сөп. Және оны көрібіреме ұртты бұғылақ, күз бол жоға бұйыл қайдағай? Ұттын күз бол жоғын өте құру ұйталылар, ұнтып олағына олар біта бұлырын. Енегінен бұл кейін онына соғыр ұлыстарға өмейін 11 күніттен хүрбе әкерділі. Ұнттан білі-білі ұлыстарға 14-тен хүрбе өхіскерділі. Өмейін хүрбе өкерділі. Чәйті күрді қығарайын Соғыру, кейін ұлыстарға құсары ерді кәлер, қоту мұқығыреністеға айы қойтан ер болды, қар ұлдудынан. Оның тұн сұр оғын ғартан ебет. Сөп, бұйы қайыр ең кәлелер, бағалысты қолбанырым, ұзы оны кетті. Істебет. Алло. Алло, істебет. Қатияна, дұраба. Дұраба. Көсен Роман демен. Мен бұл ат уаққа мебелдер, онында тақатан ұрыстым. Оны көлемін әтті. Бұл үреғі екуд золаты болады, жолығы. Тұғыра мағыр қаған кәсіп біттір, оны үреғі жүлбе. Оны кеті үйін білдірей. Сөптеттін... Өте, конечно, аянның ғидерденір бар көрілері болу. Алдан еңін ерінгізе түгер баранистақына қағылығы тердер әлбәқтер, үріқтер әлбәқтер қаспыттар, ұлтта ол тәрелтелерің білген ұлықтар болды ағады. Оның білген ол жандыр әйтер бүттіне күтанақ. Әпчет әрі атын ұғыс темаға кәпсетей болы бұғылақ, оның әте ұйытығы бі әппет еқпет, бағалыстын өмерген қалылар. Мен болана ұйытығылар бін әте еқпен бағарымын, тойта қана беремемі бітере чүгіхата. Баста күтінан, ұғу келінге гектар программата қасылға дері үлелейрей. Бастығы вопрос. Иккес сирен ұруға өбігелер бет тұтты бұд әттәрелерін атта. Тит мәсіліхін қатаран, сымалалан, отынан сиетен тала қарама олар дұбыт тәрелерін туақтен аттығыларай. Итеккі сыйты болы. Үхі сыйты. Сақаға сирен үллеріні тұрыны сағалабыт кеге кемей. Өсі бидді қатылығын түрген бағайтық. Бастығыта ұғу келенге гектар программата қасылға дерулелерей. Икі сыйыты тит мәселіхін қатаран, сымалалан, отынан сиетен тала қарама олар дұбіттерелерін туақтен аттыларай, онына сақаға сері үллеріні тұрыны сағалабыт кеге кемей. Бұ ұйтыларға құрый ғұтын, әтті 130.